Қазір бұрын мұхаммед пайғамбарымыз ғана көрсен онан кейін арабтарда мұғижа көрсеткен адам болмаған хикмет ондай жоқ арабтарда неге жоқ жоқ бол сен, оларда сол сопылықпен ізденіп ділді өсіру деген болмаған Үм. болмаған сосын қазір ол жан жақтан сопылықт алып жатыр енді біздің діліміздің өскендігінің дәрежесі көрініп тұр ғой кеш мынау татам кім жоққа шығарады хикметтерін ол қай жақтан тауып пайда болады осы ділден пайда болып жатыр мінекей енді кешегі мәшһүр мына абай шәкәрім тұрған бүкіл ал жан жақтың әулерінің бәрі қай жақтан пайда болды осының бәрі ділден пайда болып жатыр бұл тектен емес міне көрдің ба енді былай не деп отыр біз мұхаммед пайғамбарымыз ұрпағымыз тегіміз дейді Құрға. ал тегіміз дейді да ол ол тегі сол кезде мұхаммед қазық болып орта топ қалды ғой болды мұхаммед пайғамбарымыздың тегі өзі өзін тоқтатты ол өзін міне сонымен қалды одан кейін енді оның енді ана қызынан дейді қызынан тараған ұрпақпыз дейді қызынан тұраңыз ол діл ғой ол діл болса араб тілімен ғана байланысты діл деген соны түсінбей отыр ғой сен қазақша сөйлегеннен кейін сенің ділің қазақ болып кетті болды өзгеріп кетті тіл деген қазақтың үнімен қазақтың таң мен байланысты ғой қазақтың таңбасымен байыс сөзімен байланысты біздің ұғымдылықпен байланысты қазақтың ділі өзгеріп отырады ың өзгеріп отыр арабтікі өзгермейді өзгермейді өзгер енді оны өзгеріп отырған сол өзгер ғой жаңағы айтып отырған енді олар деген енді... араб араб болып кетейін деп тұр енді соған кез келген жазушы кез келген білімді алып тұрып анау бұрынғы яссауи санидаптерді оқысын қараңыз оқысын ол сол замандағы Онан кейін бір жерде де өте өтебайда атамызды оқысын бар ғой бізде әдебиет тұр ғой енді осының сөзін түсіне ма түсінбейді түсінбейміз түсінбейміз енді қазір енді айналып келіп кешегі біз анау алдық та енді қайттан сол, сол заманға біз көшеміз бүгінгі қазіргі қарап отсам бүгінде біз неге қазақта қазақта бір бірін түсінбейміз қар өзіңізші неге түсінбейді қазір мен жазғанымды көп айтады түсінбейміз дейді ал жол жолы жазбасында тұр ғой ол осы бүгінгі ділмен сайық, лайықты болып жазылған ғой бүгінгі ділді қуатым жете санаменен енді соны а мысалы сен де түсінбейсің Оқ көр түсінбейсің оның ондан бірін түсінсең солақты кез келген мен жазушыларға апардым ғарифолла есімгінен ана философия бәріне барып шықтым анау отырған кімге барып шықтым барлық жазушылардың алдына барып шықтым мұхтар шахановқа бәрі айтты бұны түсінбейміз деді сонда мен қайтылге жазып отырмын түсінбейсің осы бүгінгі заманға лайық маған алла тағала ділдің қуатымен жаздырды ғой сол біздің қуатымен бүгінгі Әмін, заманға ің діліміз үл, әртүрлі қазақ енді ділім өспей қалған әртүрлі емес біздің діліміз жетілмей қалған біздің ділімізде жеті сана қуат қосылмай жатыр діл тоқтап қалды көбісі қазір осы үлді. қазір біздің бір бірімізді мысалы ел билік халық арасы бір бірін түсінбейді түсінбейді ел билігіміз ел билік басқа тілде сөйлеп жүрген сияқты дұрыс басқа әлемде жүрген сияқты халық басқа әлемде жүр енді олар айтады ғой олар ана қазіргі олар ана кез келгенді заңмен ұстап алады да мынау халық жауы дейді сонда ол ел биліктің жауын олар халық жауы отыр олар өздерін халықпыз деп отыр яғни ол ол халық болғанның өзінің ділі бөлек қой қазір қаншама қазақта қарсылық топтар бар соншама бізде ділдік мына не пайда болды кәдімгі мына ділдік өзінің белгісі пайда болды ал негізгі негізгі біздің діліміз абай шәкәрім ғой кім абай шәкәрімі түсінетін болса ол сол қазақтың ділін қуатын меңгерген қазақ қазір әлем діліне байланып кетті әлем діліне байланысты ділі әр әртүрлі осы туралы мен бүгін екі жүз он жаздырды шығарып қойдым нәсіл деген не тек деген не ол қаяқтан пайда болады деген осы мен өлеңде енді сол өлеңді қазір түспен көріп жатқандар бар яғни абай шәкәрім атамыздың екі ортасынан қазір бізге мінекей біз қаз ол екі жиырма үш болса біз қазір екі жүз он тоғыз ол нешемен аяқталатынын білмейміз міне екі жүз жиырма қазір екі жүз неге келді жиырма тоғызға келді әрі қарай жазыла береді жазыла береді онда осы қазақтың ділдік мінезін біз жазып жатырмыз қалды қазақтың ділдік мінезі деген абайдың екі жүз жиырма үш сөзімен жазылып кеткенді 220 жүз тоқтаған енді мен сол 220- жүз жиырма қайталап шықтым ғой қайталап шығарды алла тағала енді қазір қарасам мен 229 жүз жиырма тірелдім мінекей 229-ға тірелдім демек ділі абайдың кезінен біз қазақ өскен ғой енді. міне сөз ұзарған ғой mm -hmm. мінекей ол санмен байланысты й не нәрседе санмен өлшенеді сан бәрінің тұрағы мысалы құрандағы барлық саның аяттары ол сол ана аяттың ойы біз ана қанша оқығанмен де қанша оқығанмен де біз ана аятты түсінбейміз себебі неге а біз ана санға жалған алмай тұрмыз біз сол санға жалғанамыз түс көреміз болды ана аятты кейін оқысаң мен мынаны қалай түсінбедім дейсің мысалы құранды калифа алтай аудармасын бір рет үш рет бес рет оқы сонан кейін бір хикмет басталады сонан қайта қайта оқи бастасаң кейін ойлайсың мен өткенде мынаны оқыдым ғой неге мен түсінбедім деп неге түсінбедің сөйткені сенде сенде, сенде ананы түсіндің сенде ақылың бар оған ой қосылмады ойды алла тағала береді міне ой баста жаратылған деген шәкәрім ойды ешкім жаратпайды ой баста жаратылған міне құранда алла тағала қазақ мына әлемге құранның ойын жаратып қойды санмен міне ол сен қай тілде өзің тіліңде оқы бірақ сан алланың тілі үнсіз тіл онда араб тіл деген онда басқа тіл деген онда қазақ тіл деген жоқ мінекей әлем ол ақырет деген оймен сөйлеседі сен тілмен емес оймен сөйлеседі соны ана ақымақтарға айту керек ой деген бөлек тіл деген бұл тіл деген біз осымен өзімізбен бірге дыбыспен бірге қалады дыбыс жоқ жерде тіл жоқ ал ақыреттің тілі үнсіз яғни дыбыссыз тіл дыбыссыз тілде арабта басқа да жоқ онда алла тағаланың үнсіз тілі Мінекі. міне осыны қазір түсіндіретін қазір енді осыны насихаттайтын бізде қазір мектеп жоқ бізде осыны көгілдір бәр айтқан, бәрін тілін кесу керек айтып отқанның бәрін айтып отқаның бәрі өздері анау қойдан сөз шығарып алады соны сосын халыққа соны енді мынандай бар ақылды қалай бойлауға болады мысалы түрменің сөзін білесің ғой түрмеге барсаң сен мына кроватқа жатамын десем айтады жоқ дейді ол кроват емес дейді сен ол шконка дейді иә шконка дейді иә болды ғой енді сен оны ешкімге түсіндіре алмайсың түрмедегі шконка десең түсінеді сен кроват десең олн міне қазір сондай қазақ халқы осы түрмеге айналды сөз жүзінде сөзінде тұрмын енді қазір сен нұр деген аспанда жеті жол десең оны ешкімге түсіре алмайсың оны анау назарбаев салған нұрлы вокзал дейді нұрлы жер дейді ана жер бетір үй беріп жатыр ана пәтер салатын жер дейді міне біздің балдармыз соған әкелдік қой енді қарасаң біз дейді зайырлы мемлекетпіз дейді зайырлы деген не екенін өзі білмейді да біз зайырлы ма, ана бірдеңе айтсаң саған айтып тұрады да біз зайырлы мекен мемлекетпіз дейді енді жаңағыдай айтсаң біз дейді мазхаб деген тура жол дейді болды яғни ханафи ағзам құдай енді сол ғой солай қылып алды да сонан кейін біз осы бар, осынай түсінмегеннен кейін енді біз ділімізді жоғалтқаннан кейін енді біз қаяққа бара жатырмыз қарапайым ғана біздің жете сана екі күнімізді осы мына ел билеуші ақпар өл тартып алып отыр халықтан міне сөйтіп тартып алып отырып оны сол жете сананы іздеушіні халық жауы қылып атап отыр мінекей жете сана немен дейсің? ар ұятпен іздейсің ар ұятты мен ана борамал тарттырамын деген сол балдарды тәрбиелеудің орнына оны түрмеге тоғытып жатыр сен мына халыққа қарсы дейді халық кім болды халық мына отырған жалаңбас қу бас отырған парламентте отырғандар болды бас терісі жабысып қалғандар халық халық ол жаңағы бөрік киіп басын тазартып осы өзінің отын басын жеті атасын ұрпағын өсіремін деген емес ол анау тұрған сендердің анау біздің алла тағаланың осы халық халықпенкен соны үлестіруші сөз деңгейі сөз деңгейінде олар енді мықты ғой енді енді бірақңа жа, мәдениет туралы бірақ тарихи туралы айтып жатыр рухани жаңғыру деді ауыздан рухани деген сөз шыққан соң біздер отырмыз ғой енді қара мына қазір арқасында соны енді сол ауыздан ар деген сөз шықса екен енді, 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 енді қара қазір неғып жатыр мынау халыққа біз қай енді қазір қойдық айта бергенмен бәрі түсінбейді қанша жылдан беі айтып өзің де арасында қатыстың мына болатын жағдайларды рухани жағдайларды қандай ауа райы қандай болады қандай апаттар болады айтып келе жатырмыз ғой енді кеше мынау батыста жайықтың бойында үм, балық өлді бәрі шу шықты алпыс тонна деп жатыры енді қазір суық болады мына есілден өледі балық есілден жайындар көріне хикмет көріне ас сонда ананда айтып жатыр неден неден деп отыр енді ол мынау хлорменен хлор деді ма хлорменен тағы Ө, бір нені қосын сондай уды деп ол неген, хлор еркектен бөлінетін у ол әйелден бөлінетін натрий қазір сол біздің жалаңбас жүріп құран оқығаннан соның керінше біз құранды теріске айналдып біз осы ділді қуат мысалы арабтарға мейлі жалаңбас оқи берсін мейлі қалай болсын оларға өзінің тілі болған құран зиянсыз қазақ халқына қазір ділі осындай тұрған кезде бәрі тектінің кезінде бақсылардың ұрпақтары ғой олар осылар жалаңбас жүріп құран оқиды сондай жерде құраннан кейін ана біздің інімізде қуат бар ән, дереу жәндікке неше түрге биленіп келеді біз мынақ табиғатты осы құранмен де білдіріп жатырмыз мінекей қазір құранға көтін ашқан әйел шал сол жерде құран оқылады имамдар соны оқып беріп жатыр құран арқылы біз не істеп жатырмыз енді біз уды таратып жатырмыз міне бұны бірақ қықым ол ертегі бұл да қазір міне бұл да ертегі сол сияқты қазір енді ана айтады араб тілінде алады бір нені оқиды да мынау мынандай болып аударылады дейді міне осының бәрі надандық жетесіздік санасыздық мынандай жағдай бар енді кеше өткенде айтып кетті қой Духомыз. яғни hmm. yani, ол дінге қызмет етпейді дін адамның духомыз. енді әр нәрсенің сөздің жұбы бар енді ол духовность біздің жетемізге келеді да бірақ жете деген мына мынау орыстар ол сознательность сознание жеті атам ол яғни сознание деген орыстарда тұр ғой подсознание сознание деген сол жеті атаравственность а жоқ бұл нравственной ол сознание деген біздің жетемізбен байланысты болып тұр енді біз саналы біз ұлт құрамыз мынау құлдық сана бр деп е сөздер тауып алдық қой құлдық сана деген ал сананы егерде біз аударатын болсақ орса ол душевность ал рабский душевность деген бола ма енді біз айтамыз құлдық сана дейміз да рабский душевность бола ма ол ғамай. болмайды ол душевность деген ол ол алла тағалаға жан мен душевность міне ол ана жанмен байланысты ғой жанның жоғарғы дәлесі ол мейірім махаббат оның бәрі сонда тұр ұжан деген сол мен душевность міне осыдан барады да енді сол сол мына екеуін біреуі духовность ғиса пайғамбармен байланысты біздің душевность сүйіспеншілік ол мұхамбет тұрған мінекей осы екі ортаны қосу үшін не керек бізге бізге екі ортаны қосу үшін нрав керек нравственность дейді мінекей нравственность деген ол осы біздің айналып келген барлық біздің мына қазір шәкәрім атамыз айтқан ғой елді түзеу үшін не керек деген біреулер байлықпен түземіз дейді біреулер біз мына партия құрып түземіз дейді біреу бі жеңіп алып түземіз дейді біреу біз мына басқа ұлттан бөлініп алып түземіз осындай осындай бұ... елді түзеудің тәсілдері көп қой осылардың бәрімен де ел түзелмейді деген ел ғана тек қана немен түзеледі деген армен түзеледі деген ар біліммен түзеледі деген ар ұят ә, сол ішіне кіреді ғой ар деген қазақта намыс мінекей намыстылық сол енді біздің ар намысымыз қарап отырсаң осы нравственность мінекей міне нравственность деген ол ар мінекей мінекей осыны қазір осы сөздерді біз орыстарға не қылатын болсақ мінекей орыстар бірінші келіп бізде зерттеейді да міне аударып бер нравственной сондықтан ана, сен безнравственный дедің ба сен арсызсың міне сен безравственн сен арсызсың осыны осы тілдің өзің қарап отырсаң қазақтың тілінің құдіреті көрініп тұрған жоқ па енді қазір қазақтың тілінде бұрынғы мақалдарын нақылдарын біз әлі шеше алмай жатырмыз төртеу болса төбеден келді алтау ауыз болса ауызда кел енді ғана соны шешуге осы заманда келдік қарасаң соның бәрін егерде біздің аталарымыз қай жақтан білді құдай үйретпесе ғылым деген сол емес па бі енді біздің сөзімізде тұрған жоқ па енді осы өзіміздің сөзімізде тұрған құпи шеше алмай жүріп біз ғылымды қай деп іздеп отырмыз өзімізден іздемей енді осындай сөздер арабтарда жоқ екен сөйтіп отырып біз қалай енді ғылымның сөзі қазақта тұратын болса ондай сөз арабтарда жоқын сен арабша біліп алып сонан сен құранды түсінесің деген не деген ақмақты ол енді құранды аудару керек аудару керек те, оның ана ойына санына жалғану керек мінекей ойды құдай береді мінекей раббылық білім ой деген не болды аылық білім сары нұр оны мағжан жұмабаев атамызда айтып келген. сары дала деген өлең бар үнсіз деген міне үнсіз міне сары сары деген сарғарым сарығарын дейді яғни сарғайым деген сол бәйбішеге жеткен кезде ой келді деген ойға қуатқа жалғанды деген міне ой деген үш түрлі болады мынау сары болады көк болады қызыл болады мінекей